Сәлем қыздар, бүгін мен баклажанды жасаудың жаңа тәсілін үйрендім. Соны сіздермен бөліспекшімін. Ол үшін бізге баклажан 200 грамм сметана, 2 жұмыртқа, тұз және паприка қажет. Баклажандарымызды әдеттегідей турап аламыз да тұзды суға салып қоямыз. Одан кейін құймағымызды дайындаймыз. Бір ыдысқа 200 грамм қаймағымызды, тұз бен паприка, 2 жұмыртқамызды саламыз және шамалы сарымсақ салып, бәрін жақсылап араластырып қоямыз. Одан кейін қағаз майлығымызды төсеп, оған баклажандарды салып, үстінен тағы да бір майлық төсеп, құрғатып аламыз. Енді табамызға майды құямыз. Табамыздың астын жай отқа қоямыз. Жаңағы жасаған құймағымызға ұн салып, оларды да жақсылап араластырып аламыз. Араластырып болған соң, оның өз бойын алу үшін, оны тағы да бір шетке қойып қоямыз. Одан кейін баклажандарымызды ұнға аунатып, бәрін дайындап аламыз. Бәрін дайындап болған соң, жаңағы жасаған құймағымызға баклажандарымызды батырып, жай отта табаға қуырып аламыз. Табамыздың астындағы от қатты болса, баклажанымыз піспей қалуы мүмкін. Сондықтан міндетті түрде жай қойыңыздар. Баклажандарымыз сәл қызарған соң, оны аударамыз. Екінші жағы қызарған соң, оны қайтадан аударамыз. Осылайша баклажандарымызды қайта аудара отырып, әбден піскенше қуырып аламыз. 4-5 рет аударған соң, шанышқымен баклажандарды түртіп көріңіздер. Егер баклажанымыз піскен болса, ортасы жұмсақ болып тұрады. Каналымызды қолдауды ұмытпаңыздар. Барлықтарыңызға ас болсын. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.